Сәлем, сендермен болған, сендермен Майнкрафт Про. О, не? О, менде бір подписчик екен новый. Достар, сендер мені 40-қа жеткізесіңдер, 40 подписчикке. У вас новый подписчик деп тұрды қазір. Қана. Сұрақ жауап, достар, сендердің сұрақтарына уже жауап беретін боламын. Ендеше біз, міне, достар, сұрақтарына жаза беріңдер. Так, көреміз. Так, бірінші сұрақты бізде лайк па, сол көпті, қазір көрейік. Так. Сұрақ дейді: сен қаншадасың, атың кім, қай жақта тұрасың, сен iPhone X тауып алсаң, не істер едің? Так, мен Алматыда тұрамын, Іргелі деген ауылда. Так, ары қарай айтпаймын, бла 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 бла. Так, келесі. Мен iPhone X тауып алсам, не істер едім? Так, iPhone X тауып алсаң, оны мен лучше оны сатып жіберетін едім басқа адамдарға, өйткені оны тауып алады, тауып алма, тауып алушы еді, достар. Шын айтамын, iPhone X-ті мен сатып жіберуші едім. Иә, iPhone X тапсам, сататын едім. Так, сенде егер подписчигің 1000 болса, не істер едің? Ну, менде 1000 подписчигім болса, мен Майнкрафттан сериал түсіретін едім. Мен қазір сериал түсіріп жатырмын, бірақ качествосы жоқ. Және көптеген видеоларды күнде салатын едім. Және не істеуші едім? Стримдарды күнде өткізетін едім, басқа адамдарды пиар етуші едім және пиар сататын едім, достар. Тегін пиар істейтін едім жаңа жылдық, содан кейін пиарды сататын едім стримдарда. Так, сұрақтарымыз біткен жоқ па? Или новый, сначала новый дейік қазір. Иә, достар, солай екен. Так, келесі видеоларыма көшейін. Келесі сұрақ. Майнкрафт Про, сен топ Томассың, соны сен түсіріп білмейсің, соны біл дейді. Так, жаңа жылмен, иә, сен де жаңа жылмен. Так, блог Манго ТВ крик. Екі подписчик, все видео, все, все, все. 20 просмотр, ну, күшті. Басқалар, басқа видеоларға кіреміз қазір. Так, достар, онда бізде бітетін болды осы. Сұрақ жауабымыз бітеді. Сендер лайктарыңды басыңдар және мені 40 подписчикке жеткізіңдер. 40 подписчик жеткен кезімізде көріп тұрған шығарсыңдар, достар. Не ойнайтын